Астанада аймақтық тестілеу орталығы ашылды. Онда оқушылар ОБТ-ның сынама тестерін тапсырып, дайындала алады. Заманауи технологияларға сүйене отырып жабдықталған оқыту орталығын білім және ғылым министрі мен сенатор Дариға Назарбаева аралап жұмысымен танысты. Айта кетейік, соңғы 2 жылда еліміздің бірқатар қалаларында осындай 18 орталық ашылған. Компания мемлекеттік жекеменшік серіктестік негізінде жеке инвестицияға құрылған. Бүгінде 200-ден аса адамды жұмыспен қамтып отыр. Осы уақытқа дейін 1 300 000-ға жуық адам тестілеуден өткен. Қазір 1000-ға жуық оқушы дайындалып жатыр. Онда ағылшын тілінен TOEFL тесттерін де тапсыруға болады. Статистиканы оны жүргіздік. 89%-ға бізден алған балдарды және ұбытыдағы алған балдары сәйкес келеді. Бұл орталық Қазақстанда әр қаланың орталығында ашып жатырмыз. Және де Астана қаласында бұл бірінші орталық. Және де бұның ерекшелігі басқа орталықтарға қарағанда бұл жерде ситуациялық орталық бар. Бүкіл Қазақстандағы болып жатқан емтихандарды біздің орталықтың ішіндегі. Біз осы ситуациялық орталық арқылы оларды бақылау жасай аламыз.